Отандық жеңіл өнеркәсіптің өндірістік көлемі биылға межеленген жоспардан асыра орындалды. Бұл орайда жылдық көрсеткіш 105% құрауы тиіс болса, бүгінгі таңда оның мөлшері 120%-ға жеткен. Жалпы 2019 жылдың алғашқы 10 айында ғана 76,2 миллиард теңгенің өнімі шығарылған. Өсім 20% шамасында. Оның көп бөлігі тоқыма өндірісінің үлесінде. Бұл бағыт саланың тең жартысын құрап отыр. Киім-кешек өндірісінде де 7,5% өсім байқалады. Әзірге жеңіл өнеркәсіп нарық сұранысының 15%-ын қамтып отыр. Сыртқа 129 миллион доллардың өнімі экспортталған. Қарапайым заттар экономикасы атты бағдарлама барысында жалпы құны 4,13 миллиард теңге болатын 21 жоба қаржыландырылды. Саланы дамытуға мында 2021 жылға дейін арнайы жол картасы құрылды. Құжатта 50-ге тарта шара көзделген. В рамках программы экономики простых веществ. Қарапайым заттар экономикасы атты бағдарлама аясында мақта шикізатынан бастап бірқатар жобаны жүзеге асыруды көздеп отырмыз. Жол картасы аясында оларды 15%-ға дейін субсидиялау жоспарланған. Дайын өніммен қатар өндіріске қажетті деген шикізат пен ұсақ-түйек заттарды шығаруды да қолға аламыз. Өзімізде жоқ костюм сынды киім-кешектер тігуге арналған заманауи маталар әзірлейміз. Отсутствует та же костюмная ткань и прочее.